Ассалому алейкум, ардақты әлеуметтік төл арнада Ақиқат алаңы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының тәуелсіздік жылдарындағы Қазақстанның дамуын бір ғана сыр еліне аңғаруға болады деген сөзі елдің есінде жаттаулы. Ақиқатында Қызылорданың өркендеуі, Қазақстанның өркендеуі, сәні мен салтанаты жарасып тәуелсіз еліміздің айбары мен айдынына айналған аймағымыз расында да серпінді дамып келеді. Сонымен байлығы асып тасыған сырдың елі, жырдың елі аяқталуға қараған 2017 жыл өнеріміздің инфрақұрылымын жетілдіруде қандай белестерді бағындырды? Әлі де болса әлеуметтік экономикалық инфрақұрылымды қарқынды даму үшін қандай қадамдар жасауымыз керек? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Мұхамедиса Әлсерков, облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысын басқармасының басшысы. Ержан Әбдіхалықов, облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқарма басшысы. Медет Усайын, облыстық энергетика және тұрғын үй шаруашылық басқармасының басшысы. Марат Мырзабеков, облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылауы басқармасының басшысының орынбасары. Бағдарламамызды ашу үшін халық даналығында керемет бір сөз бар. Өсер ел өткенін ұмытпайды дейді. 90 жылдары біздің елімізде көптеген экономикалық әлеуметтік мәселелер болды. Светтің өшіп қалуы, судың тоқтап қалуы дегендей, құрылыс нышандарының тоқтауы. Иә, біз қазір бұны жеңдік деп айтуға мақтанарлықтаймыз. Осы тұрғыда өнерімізде, сәулет саласында қандай жетістіктеріміз бар? Сол туралы айтып жүрсеңіздер. Жалпы облыс бойынша құрылыс саласында жетістіктер енді өздеріңізге белгілі. Биылғы 17 жылда облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес апаттық жағдайдағы мектептерді түгел жаңа мектептерге ауыстыру болып тапсырылған. Соның аясында 12 мектептің құрылысы жүргізіліп, жыл соңына дейін толық 12 елді мекенде мектептер пайдалануға берілді. Сонымен біздің облысымыз бойынша барлық апаттық жағдайдағы мектептердің мәселесі шешілді. Оған қоса енді облыс көлемінде апаттық үйлер болған. Соның соңғы 4 жылда түгел шешу мақсатында биылғы жылдың өзінде 309 пәтерді түгел Қызылорда қаласында беріп табыстадық. Өздеріңіз Жаппасбай батыр көшесінің бойындағы үйлерден Титовта 100 пәтерлік үй болды. Соның барлығы табысталып, тұрғындар апаттық жағдайда үйлерден құтылды. Бүгінгі күнге облысымыз бойынша Сырдария ауданында 8 пәтерлік үй қалды. Оған қосымша оны кеше жыл соңында мемлекеттік бағдарламаға сәйкес үйлер соғылып, оны табысталды. Сонымен облыс бойынша апаттық жағдайда үйлер түгел шешілді. Енді биылғы жетістігіміздің тағы бір мақтан тұтарлығы сол жағаларды игеру басталды. Оған облыс бюджеттен 5-те 4 миллиард қаржы бөлінді. Барлық инфрақұрылымдарын жеткізу мақсатында. Бұл жұмыстар бүгін жалғасын табуда. Осы инфрақұрылымдар басталғаннан кейін сол жерде жеке тұрғын, жеке кәсіпкерлеріміз, бизнесмендер, құрылыс компаниялары 18 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысын бастады. Оған жобасы мен құжаттарының бекітілген есебіне сәйкес 7-те 8 миллиард жалпы құны. Биылғы жылға сол үйлердің бастап жұмыстар жүргізілді. Оны келесі жылдың бірінші жартысында толық пайдалануға қабылдаймыз деп отырмыз. Бұл жерде енді бұған қосымша бұл жерде жастар орталығы құны 1.3 миллиард теңгені құрайды. Оның құрылысы жүргізілді. Оның үстіне 1925 жылғы Қазақстан Республикасының Қазақ Республикасы бекітілген тарихи ғимаратының орны болған. Соның сүйретіне қарап эскиз жобасы дайындалды. Облыс әкімінің бекітуіне сәйкес соның сол жағалауда рухани жаңғырумен байланыстырып, соның Қызылорда қаласының 200 жылдығына байланысты сол жерде жартысын музей қылып, жартысын рухани жаңғыру не қылып ашуға жұмыстар жасалды. Ол ғимараттардың барлығы биыл құрылыстарын не қылып отырмыз. Келесі жылы май айында оны табыстаймыз деп жоспарлап отырмыз. Оған қосымша енді өздеріңіз көріп отырсыздар, болашақ университетінің оқу ғимаратының құрылысы жалпы жері бөлініп құрылыстары басталды. Ол жұмыстардың нәтижесі келесі жылға көрінеді. Биылғы негізгі көрсеткіштер осындай. Рахмет. Нұрлы жол бағдарламасы аясында өздеріңіз білесіздер, бізде 2015-2016 жылдары жылу құбырларын қайта жаңғыртуға республикалық бюджеттен 4 миллиард қаржы бөлінді. 4 миллиард қаржыға осы Қызылорда қаласындағы 20 шақырымға жуық жылу құбырлары қайта жаңғыртылды. Нәтижесінде бізде тозығы 55%-дан 44%-ға дейін төмендеді жылу құбырларының көрсеткіші. Сонымен қатар бізде осы 2017 жылы ауызсу құбырларын қайта жаңғыртуға және кеңейтуге нұрлы жол бағдарламасы аясында 5-7 миллиард теңге қаржы бөлінді. Аталған қаржыға 300-ге шақырым жыл су құбырлары мен резервуарлар салынды.
аталған жобалар биыл барлығы толығымен аяқталды. Нәтижесінде біздің облыс бойынша су құбырларының тозығы жетуі 22%-дан 20%-ға дейін төмендеді. Сонымен қатар өздеріңіз білесіздер, біз осы бейнеу базы үшімкен газ құбыры салынғаннан берлі осы аймақты газдандыру бағытта жұмыстар жүргізіп жатырық. Осы біз кеше 15-ші желтоқсан күні Қызылорда қаласына қарасты Белкөл кентін газдандырдық толығымен. Сонымен қатар біз осы 17-ші жылы Жосалы кентіне автоматтандырылған газ тарату станциясының құрылысын бастадық. Аталған құрылыс жұмысы 2018 жылы толығымен аяқталатын болады. Сонымен қатар біз сол 2018 жылға Жалағаш пен Тернөзек кентін газдандыру мақсатында екі кентке бізге Қызылорда облысын газдандырудың бас жоспарына сәйкес екі кентке бізде бір автоматтандырылған газ тарату станциясы қаралған. Аталған станцияның құрылысын бастау үшін бізде қазіргі таңда республикалық бюджеттен Министерство энергетикадан қазір бізге 1 миллиард 91 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Біз осы қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу конкурсына құжаттарды дайындап жатырық. Осы алдағы уақытта 18 жылы толығымен бастап кетеміз деп жоспарлаудамыз. Сонымен қатар қазіргі көптеген сұрақтар түсуде біздің басқармаған. Оның ішінде ең бастысы қазір газдандыру саласы бойынша мынау Қызылордаға қарасты Махамбет пен Наурыз елді мекені. Біз өзіңіз жаңағы әріптесім айтып кеткендей сол жақ жағалауды игеріп бастап жатырық. Бұған дейін бізде газ құбырларының барлығы оң жақ жағалауда болатын болса, қазір біз осы сол жақ жағалауды игеру арқасында біз осы Сырдария өзенінің астымен газ құбырын, газды сол жақ жағалауға көшіруді бастадық біз. Бұған облыстық бюджеттен осы 2017 жылға 200 миллион теңге қаржы қаралған. 18 жылға жалпы сомасы 987 миллион теңге, 2018 жылға 787 миллион теңге облыстық бюджеттен Қазақстанда қаржы қаралып отыр. Бұл қаржыға біз Сырдария өзенінің астымен газ құбырын сол жақ жағалауға өткізіп, сол жерде бас газ тарату станциясының құрылысын жүргіземіз. Осы бас тарату станциясынан әрі қарай сол жақ жағалау газдандырылады. Сонымен қатар мынау қарасты Наурыз бен Махамбет елді мекенде газдандырылатын болады. Бірақ қазір біз осы Наурыз бен Махамбет елді мекенін газдандыру бағытында облыстық бюджеттен 90 миллион теңге қаржы бөлінген. Осының жоба сметалық құжаттамасын әзірлеуге қазіргі таңда осы бойынша мемлекеттік сатып алу конкурсы жүргізілуде. Махамбет пен Наурыз елді мекені жоба сметалық құжаттама дайындау бойынша. Жол саласына келетін болсақ, саламатсыздар ма құрметті көрермендер? Біздің облыс аумағында 3445 шақырым автомобиль жолдары бар. Соның соңғы 5 жылда құрылысын салуға, қайта жаңғыртуға, күрделі және орташа жөндеуге 47 миллиард қаржы бөлініп, нәтижесінде соңғы 5 жылдың ішінде 1322 шақырым жолдарға жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ал нақты 2017 жылға келетін болсақ, 2017 жылы 9,2 миллиард теңге қаржы бөлініп, 183 шақырым автомобиль жолдары жөндеуден өтті. Енді сол жағалауға келетін болсақ, 2017 жылы биыл 370 миллион теңге қаражат бөлініп, екі көшенің құрылыс жұмыстары басталып кетті. Енді 2018 жылы ол жұмыстар жалғасын табатын болады. 2018 жылы ол екі көшемізді сол жағалауда толығымен аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Ал одан бөлек облысымыздың автомобиль жолдарын дамытуға 2018-2020 жылға 3 жылға арналған жол картасы дайындалып, оған 103 жоба еніп, және де қала, кент және елді мекендердің 772 көшелеріне құрылыс, қайта жаңғырту, күрделі және орташа жөндеу жұмыстары қамтылып жоспарланып отыр. Соңғы жылдары серпіліс алған Сырдың бас қаласында әсем ғимараттар, зәулім заманауи нысандар көптеп салынып жатыр. Және ең бір мақтанарлығымыз, жаңа ағамыз айтып кеткендей, тұрғын үй саласы болып тұр бізде. Жалпы тұрғын үй саласына 2016 жылы 29-да 8 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылған екен. Биылғы көрсеткіштеріміз осы шамада болып тұр ма қазір? Жалпы енді тұрғын үй саласындағы даму қарқыны, енді облыс әкімі барлық жиында кеше күннің өзінде Демесі көшесінде үй ашылуды айтып отыр. Қызылорда қаласында 3 есеге өсті деп. Бұл дегеніміз енді соңғы 4 жылда 12 мөлтек аудан ашылды. Оны енді халық игілігін көріп отыр. Биылдың өзінде Жаппасбай басы көшесінің бойынан 12 үй, Титов қыстағынан 2 үй,
арендалық жалға берілетін, әлеуметтік әл-ауқаты нашар топтарға берілетін үйлерден 160 пәтерлік бір үй, 50 пәтерлік екінші үй соғылып пайдалануға берілді. Оған қосымша кешенді Самұрық қазына жылжымайтын мүлік қорымен бірлесіп 80%-ын Самұрық қазына әл-ауқаты қоры көтерді, 20%-ын Бақберке жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өздерінің үлесімен Демесин көшесінің бойынан 4 тұрғын үйдің құрылысын пайдалануға бердік. Енді жалпы 2017 жылы біз облыс бойынша 5550 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға бердік. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен жоғары. Енді алдағы 18 жылға да бұл межені төмендетпейміз деп жоспарлап отырмыз. Енді облыс әкімімен келісім тапсырмасына сәйкес сол барлық құрылыстар сол жағалауға құрылысын жүргізу жоспарланған. Сол тапсырманың аясында келесі жылы мына биылғы басталған 18 үйді толық аяқтаймыз деп отырмыз. Оның үстіне мына әлеуметтік аз қамтамасыз етілген топтар бар бізде. Біздің облыс бойынша 26 мың адам кезек тұрады, соның 20 мыңы осы Қызылорда қаласының есебінде тұр. Сол топтарға үйді қамтамасыз ету мақсатында мына домостроительный комбинат дейміз, Ермес Шапағаттың осы панельный қабырғамен көтерілетін үйлері бар. Енді әрі арзан, әрі жылдам құрылыс жүргізеді. Соны жобасы металлық құжаттар әзірленді. Сол жағалауға осы келесі жылы 4 үй соған тұрғызамыз деп отырмыз. Оған қосымша облигация шығару жолымен де осы тұрғындар сол жағалауға орналастырып құрылыстар жүргіземіз деген жоспар бар. Бұл жерде енді тұрғын үйге деген сұраныс көп. Халықтың енді қаншалықты деңгейінің енді көтерілгендігі, алдыңғы ескі орталықта тұрған халықтар жаңа үйлерге көшуге ынталы болып отыр. Бұл жөнінде енді біздің мына тұрғын үй жинақ банкісіндегі қазір 40 мыңға жуық салымшы бар, соның көрсеткіштері өте жоғары. Енді бұл алдағы уақытта да осы жалғасын табады деп жоспарлап отырмыз. Енді қазір жеке инвесторлар келіп сол жағалауды дамытуға үлестерін қосамыз деп, соның негізінен көпшілігі тұрғын үй саласын дамытуға ден қойып отыр. Оның үстіне біз енді бюджеттен оған тұрғындар барғаннан кейін ол жерде енді балабақша керек, мектеп керек. Оның барлығына қазір енді 320 орындық балабақшаның құрылыстары аяқталу үстінде. Оған қосымша келесі жылға 900 орындық мектептің құрылысын жүргізу жобасы мен құжаттар әзірленді. Оған қосымша сол жағалаудан көп салалы аурухана жоспарлап отырмыз. Онкологиялық орталығымен бірге оның жобасы мен құжаттарына облыс бюджеттен 150 мың теңге қаржы қаралды. Бүгінгі күні сол жобаны іске асыруға жұмыстар жалғасуда. Енді ол амандық болса келесі жылға соны құрылысын жүргізу біздің бірінші мақсатымыз сол болып тұр. Жаңа мына жеке тұрғын үй салуға бөлінген жерлердің инфрақұрылымдық жүйелері, жаңа кәдімгі айтылған су, свет, газ болсын, солардың қиындық туғызады. Сол кезінде 2012 жылы Көкшетау өңіріне барғанда онда да бір жаңа микрорайонға сондай жер беріліп жатыр екен, мөлтек ауданға. Жергілікті атқарушы билік тарапынан сол жүйенің барлығын алып келген тұғын. Келіп соларды берген халықтың игілігіне пайдалы. Енді бізде қазіргі таңда мына қаланың солтүстік бағытында жаңадан бой көтеріп жатқан Байтерек ауданында беріліп жатқан жерлердің инфрақұрылымдық жүйесінің жұмысы қалай болып тұр? Соны айтып жіберсеңіздер. Бұл енді халықты жер кезегінде алушылардың саны көп. Соны қамтамасыз ету мақсатында облыс әкімі жобасы мен құжаттарға ақша берді. 2015 жылы ол жұмыстар толық атқарылып, 16 жылы сол жобаны Қызылорда Жезқазған трассасының бойына 980 гектар, яғни 800 бас деп айтамыз. Сол аумақта жолына, светіне, газіне, суына және кәріз жүйелеріне жобасы мен құжаттарға сәйкес сол 16 жылы 4 жобаға қаржы қаралды. Жалпы құны 9-8 миллиард теңге. Соған жыл соңында барлық инфрақұрылым жеткізіп берілді. Биылғы жылы 1.7 миллиард республикалық бюджеттен тағы қаржы бөлім, сол аумақтың кәріз су жүйесін түгел іске қосылуға жұмыс жасалып жатыр. Ол енді жыл соңында ол жұмыстардың бәрі өз нәтижесін жетеді деп отырмыз. Бүгінгі күнге ол ауданда 600 орындық мектептің 320 орындық балабақшаның жобасы мен құжаттары әзірленді. Халық қазір қоныстануды бастады. Биылғы жылдың көрсеткіші жаман емес. Тұрғындардың сарай, времянка дейміз, үйлер тұрғызып фундаментін құйып, іргетастарын қалап, үйлерінің барлық жерлерін өздері иелік жасап жатыр. Енді алдағы уақытта бұл енді даму үстінде болған кезде тиісті мектебінде балабақшасын бәрі құрылыстар жүргізетін болады. Енді осы жобаны жалғастырып, биылғы жылдың өзінде
3-те 8 миллиард қаржы бөлінді, 22 жоба облыс бойынша іске асты. Бұл жоба келесі жылда жалғасын табады, келесі жылға 4 миллиардтың үстінде қолдау тапты республикалық бюджеттен. Бұл 17 жобаға келесі жылы осы нұрлы жер бағдарламасымен ақша республикалық бюджеттен шешілді. Ол жұмыстар келесі жылда жалғасын табатын болады. Кішкене қосып кетейін, бізде жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, жаңағы осы күнге дейін жаңағы инфрақұрылымсыз жер телімдері берілген. Оған байланысты қазір бізде өзіңіз білесіз, қаланың жан жағы енді өсіп барлығы берілген жерлерге өздерінің баспаналарын салды. Сол баспаналарға енді электр энергиясы керек ең бірінші. Сол электр энергияның барлық тұрғындардың өз бетімен тартты бізде. Енді тұрған оған бюджеттен қаржы бөлінбей, әр тұрғын өз бетімен электр желілерін тартқан болатын. Бұл өз кезегінде жаңағы біз айтамыз, самострой дейміз. Байтқаны өз бетімен тартылған электр желілері. Осы бағытта бізде осы өз бетімен тартылған электр желілерін жою мақсатында бізде облыстық бюджеттен осы 2016-2017 жылдарға бізге 300 миллионнан қаржы бөлінді. Осы 300 миллион теңге қаржыға бізде қазір таңда Қызылорда қаласындағы 100 шақырымға осы өз бетімен тартылған электр желілері жойылып, 26 қосалқы трансформаторлар салынды. Енді жалпы облыс бойынша бізде бұл өз бетімен тартылған электр желілері 323 шақырымды құрайды. Біз қазір оның 100 шақырымын жойдық. Ендігі алдағы уақытта өз кезеңімен осы аталған қалған 223 шақырымды жоятын боламыз. Өздеріңізді жаңа сөздеріңізді қозғап кеттіңіздер. Біздің қаланды тұрғындары мынау Мәскеу сияқты, Ленинград, Петербург, Санкт-Петербург сияқты, Астана секілді қаланың оң жағалауы немесе сол жағалауы деген атаумен сол жағалауда тұрамын деп. Кешегі күндері әлеуметтік желілердің бірінде бір кісінің несі жаңағы пост дейміз ғой, сондай шығыпты. Сонда ол кісі айтады, Құдай қаласа мен де сол жағалаудың тұрғыны боламын деді. Енді осы сол жағалауда бізде кешегі облыс әкімі жиналысында айтты, жеке бір кісілердің пайда көруінің мақсатында бұл жерлерден жер берілмейді деді. Жерді тек қана біз инфрақұрылымызды, өнерімізді дамытушы тараптарға берілеміз деді. Жалпы сол жағалауда өзі аумақ 1532 гектар аумақ. Оның енді барлық жобалау жұмыстары жүргізілген, зерттеу жұмыстары жүргізілген. Сол аумақтың 11 ауданында тұрғын үй құрылысы жүргізіледі. Бір ауданда индустриалдық аймақ болады, қалған үш аудан жаңағы парк, сквер, саябақтар болады. Сол 11 ауданның ішінде халыққа қызмет қылатын барлық банктер, оқу орындары, әлеуметтік нысандардың барлығы қамтамасыз етіледі. Сол ол жаңағы айтылған аумақта 154 мың адам өмір сүреді деп есептелген. Соған қажетті инфрақұрылым да болады, әлеуметтік нысандардың құрылысы да жүргізіледі. Бұл жерде жер алу мәселесінде енді жер деген құнды дүние. Сондықтан бизнесмендер мен мынандай құрылыс салам деп алып оны алдап кете алмайды. Себебі облыс әкімінің қасында штаб бар. Ол ұсыныс штабта талқыланады. Өзінің бизнес жоспарына сәйкес жерді қажетті көлемде беріледі, бірақ ол уақытша беріледі. Мысалға бір жыл екі жылға беріледі. Ол сол айтылған уақытта құрылысын бастап сол өзінің жобасындағы нәрсені іске асырса жер ары қарай беріледі. Ал енді басқа мақсатқа ауыстыруға жол берілмейді, ол жер кері қайтарылады. Өйткені ол жер кодексінде сондай қарастырылған. Ешкімге тұрақты жер пайдалануды бірден тапсырылмайды. Жаңа айтылып жатқандай, арғы беттен сол жағы қалаудың құрылыс нышандары басталды деп. Сол құрылыс нышандары мынау баяғыда ГОСТ дейтін еді ғой, сол талаптарға, мемлекеттік талаптарға қаншалықты сай болып жатыр, қаншалықты сай жұмыс жүргізілуде? Саламатсыздар. Қазіргі таңда бәрі құрылыс нормалары заңға сәйкес тексеріліп, жаңа айтылып өткендей мәкең айтқандай мектептерде, сол жағалауда үйлерде, жолдарда, газдарда бәрі басқарма тарапынан тексеру жұмыстары жүргізіліп, қадағаланып жасалынады. Әлі де аяқталғанша жаңа 2018-дің бірінші жарты жылда қалған нысандар 19-ға созылады. Соған байланысты тексеру жұмыстары аяқталғанша біздің тарапымызда қадағалауда болатын. Қырымбекеліұлы өзінің жаңа айтылғанда бір сөзінде бізде өңірімізде деді, облысымызда апатты жағдайдағы мектептер деді, әлеуметтік нысандар жоқ деді қазір. Олардың барлығын біз шештік деді. Иә, ол бір қуантай жағдай, қуантатын жағдай. Енді өңірімізде, қаламызда ғана емес, облысымызда әлеуметтік нысандағы мектептер, садиктер дейміз, балабақшалар, мынау спорт клубтары, спорт алаңдары, солардың қанша нысаны қолданысқа берілді? Әр ауданда өзі белгіленген, ол мәслихаттың шешімімен бекітілген. Мысалға Шиелі ауданының Еңбекші ауылында
Бір жылдың өзінде үш нысан құрылыс жүргізілді. 150 орындық клуб, спорттық сауықтыру орны және 90 орындық балабақша. Міне, мысалы Жалағаштың мәдениет ауылында да осындай жағдай болып жатыр. Бұл деген сөз сол халыққа қызмет қылатын әлеуметтік орындарды біз құрылысын соғып береміз, сол құрылысқа жергілікті халық тартылады. Сонда халықтың жаңағы жалақы алып жұмыс жасауы сонымен қамтамасыз етіледі. Бұның бәрі енді халық игілігіне болып жатқан тірлік. Енді апатты жағдайда үйлерді де бағана айтып өттік. Бұл да облыс бойынша қандай қиын болғанмен де өздеріңіз білесіздер, 13 жылы 24 пәтерлік бір үйді түйтоптан бердік, соның үлкен жетістік саналды. Бірақ кейінгі облыс әкімінің тапсырмаларына сәйкес барлық тиісті жобасы мен құжаттар әзірленді. Соған сәйкес Жаппасбай батыр көшесінің бойынан өткен жылы 2 үй 60 пәтерлік Титоптан 160 пәтерлік 180 пәтер пайдалануға берілген. А биылғы жылы 309 пәтер беріліп, түгел апаттық жағдайда үйлердің несі мәселе шешілді. Мынау Батыс Еуропа, Батыс Қытай мынау магистраль салғалы бері біздің өңірімізде үлкен логистикалық орталықтардың біріне айналып жатыр. Үстініректе мына қала орталығында логистикалық орталық салынып жатыр. Және де болашақта осы автокөлікпен жүк тасымалдау біздің бюджетімізге қаншалықты оңтайлы және де бюджетімізге қаншалықты кірістерге жұмыс жасай алады, сол туралы әңгіме қозғасақ. Енді қазіргі таңда Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомобиль дәлізі іске қосылғалы жыл сайын орысша айтқанда интенсивный транспорт потогы дейміз, сол енді бізде қазір жыл сайын екі еселеп өсіп келе жатыр. Ол автомобиль көлігінің саны екі еселеп жыл сайын өсіп, қазіргі таңда сол көлікке қызмет ететін сол 873 шақырымы біздің осы Батыс Еуропа Батыс Қытай автомобиль жолының 873 шақырымы біздің облысымызда орналасқан, облысымыз бойынша өтеді. Соның бойында 56 сервистік нысан қарастырылған негіз жобада. Қазір таңда сол 56 сервистік нысанның 45 нысаны пайдалануға беріп жұмысын жасап жатыр. Қалған 11-нің құрылысы басталып, енді ол да аяқталады деп күтудеміз. Негіз таңда қазір айтқан сол 45 нысанның өзінде қазір жол бойында жүріп қарап жүрсеңіздер, ол алдында бір эстакадасы да бар, автомойкасы да бар, сервистік қызмет көрсететін эстосы да бар, қонақ үйі, асханасы барлығы қамтылған. Және де бірінші санатта сервистік нысандарда ол жанар жағармай құятын кешенінде орналасқан. Енді ол жерде қарап отырсаңыздар, мысалы Қорқыт ата кешенінің бойында кешке таман ол жер өтіп бара жатсаңыздар, түнделікті бір 30-40 үлкен жүкті машиналар тұрады, үлкен жүк тасығыш машиналар тұрады. Сондай ол біздің облысымыздың экономикасы дамуына ол жаңа Батыс Еуропа Батыс Қытай автомобиль дәлізінің оң серпінісі бар. Ол да дамуымызға, облысымыздың дамуына жақсы үлесін қосып отыр ол дәліз жаңағыдай. Рахмет. Енді өзіңіз айтқандай осы мына дәліздің бойында жаңағы нысандар халыққа қызмет көрсету нысандар салынып отыр дегеніңіздер. Солардың сапасы қаншалықты сай келеді? Кей жағдайларда бір енді жасыратын жоқ, айтып кете керек. Кейбір жағдайда мына ескі жолды айтайық. Ескі жолда халыққа қызмет көрсету орталықтары сын көтермейді ол. Біздің өзіміздің облыста штаб бар. Ол штабта бірінші қаралып, бірінші жобалық сметалық өзінің несі әкеп көрсетіліп, жоба сметасына байланысты. И жобасына байланысты жиналыста қаралып, сәйкес келсе біз жаңа екінші этапқа жібереміз уже салуға. Уже салып бастағаннан кейін біздің тарапымыздан барып өзіміздің жаңа басқарманың құзыретіне шегінде біз өзіміз көріп бірінші жаңа рұқсатын беріп, одан кейін жаңа заңға сәйкес нарушение болып жатса өзіміз тарапымыздан шарамыз көреміз. Бірақ ондай біздің жаңа жол құрылысын бойындағы нелерде ешқандай заңға сәйкес алынбаған объектілер жоқ. Ескертулер жоқ. Ескертулер жоқ. Ал мына бағдарламамызды қорытындылай келе, өңіріміздің жетістіктері жоқ емес, бар екендігіне бір мақтанарлықтай жайт. Облысымыз жасыратын жоқ, 2013 жылы Қазақстан Республикасындағы облыстардың арасында бір соңғы көште келе жатқан өңір едік. Қазіргі таңда 16-17-те біз сол республикада құрылыс қарқынының көлеміненен мына тұрғын үй көрсеткіші салынған тұрғын үйдің салыну көрсеткіші бойынша алдын қатарда Алматы мен Астана өңірінен кейін келе жатқан региондардың біріміз. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей 555 мың шаршы метр жаңа тұрғын үй қолданысқа беріліп жатыр.
Енді болашақта да бізде осында жетістіктер болу үшін облысымыздың экономикасы, облысының инфрақұрылымын жетілдіру мақсатында қандай жұмыстар жасауымыз қажет? Жалпы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының Қазақстан халқына 17 жылдың қаңтар айындағы жолдауында экономиканың алға жылжыту күштің бірі құрылыс саласы экономиканың драйверіне айналып тиіс деген мәселе көтерді. Осыған сәйкес біз барлық жолдауға сәйкес өзіміздің мүмкіндіктерімізді экономика басқармасымен бірлесіп жобаларды қайта қарадық. Бұл жөнінде облыстың жол картасы қабылданды. Соған сәйкес біздің 2018 жылдың өзінде 35 құрылыс нысаны жаңадан басталады. Әлеуметтік нысандар, оның ішінде денсаулық сақтау саласы, білім саласы, мәдениет, спорт салалары негізінен. Енді бұған қосымша 35 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізіледі. Облыс бойынша 17 инженерлік инфрақұрылым жобалары жүргізіледі. Осының барлығы халыққа жұмыс болады, халықтың әл-ауқатын көтеруге қызмет қылатын құрылыстар. Сондықтан бұл жерде құрылыс саласы негізгі қаржы бар, нақты жұмыстың ауқымын белгілейді, халықтың әлеуметтік жағдайына әсер ететін сала. Сондықтан бұл жұмыстар тоқтамайды. Сол жолдауға сәйкес бұл жұмыстарды жалғастыратын боламыз. Рахмет. Ереке. Енді алдында айтып өткендей, біздер қазір таңда жергілікті маңызы бар автомобиль жолдарын дамытудың 2018-2020 жылдарға арналған жол картасы әзірленіп отыр. Онда біздер облыстық және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарын құрылысын салуға, қайта жаңғыртуға және күрделі және орташа жөндеуге 103 жобаны қамтып отырмыз. Және одан бөлек қала, кент және елді мекендер көшелерінің 772 көшелерін қамтып отырмыз. Соған сәйкес жұмыс жасалынатын болады. Мысалға 2018 жылға қазіргі таңда республикалық бюджеттен бізде осы жол картасына сәйкес 4-6 миллиард теңге қаражаты қаралып отыр. Осы жолдарды, көшелер мен жолдарды жөндеуге. Одан бөлек өздеріңізге белгілі, 2015 жылы біздің Қызылорданың Қорқыт Ата әуежайы халықаралық статусына ие болды. Соған сәйкес қазіргі таңда біздер Ресейдің Аэрофлот компаниясымен келіссөздер жүргізіп, аптасына 4 рет 2018 жылдың 15 шілдесінен Мәскеу-Қызылорда-Мәскеу рейсі ашылатын болады. Қазіргі таңда Аэрофлот компаниясының қызметкерлері осы 2018 жылдың қаңтар айында біздің Қорқыт Ата әуежайының инспекциясы мен жұмыс тобы келетін болады. Соған сәйкес біздер осы жұмыстарды жалғастырып жатырмыз. Ендігі бізде ең басты мақсат бізде басқармада осы халықты сапалы және үздіксіз электроэнергиямен, жылумен, сумен, газбен қамтамасыз етіп саналады. Ендігі біз бағытымыз жалпы 2018 жылы, біз білесіздер 2015 жылдан бастап біз Қызылорда қаласын толығымен жер асты суына көшірдік. Осы бағытта біз аудандардың барлығында жер асты суымен қамтамасыз қазір етіп отырық. Біз облыста қазір таңда аймақта республика бойынша ең бірінші болып бірыңғай операторды құрдық. Бізде қазір жылумен қамтамасыз ету бойынша Қызылорда жылу электр орталығы болса, электр энергиямен қамтамасыз ету бойынша Қызылорда электр тарату тораптары болса, қазіргі таңда бізде сумен қамтамасыз ету бойынша бірыңғай оператор, бізде ОДСП Арал дейміз. Осы мекеменің құрамында барлық 8 мекемені біріктіріп, бір мекеме құрып, қазіргі таңда барлық елді мекендерге аудан орталықтарында 24 сағат су беріліп, қазіргі таңда жұмыстар жүріп жатыр. Сонымен қатар өзіңіз айтып отырсыз, жаңа аймақтың дамуына ең бастысы, осы экономиканың дамуына ең бірінші мынау жаңа өндіріс орындары салыну керек. Бұл өндіріс орындары талабына сәйкес барлығы бұл инфрақұрылымды талап етеді. Біз өзіңіз білесіз, мынау Титов мөлтек ауданында біз индустриалдық зона құрылысын бастадық. Осы жерде қазір стекольный зауыт салынып отыр. Бұған біз қазір толығымен инфрақұрылымды республикалық бюджеттен, облыстық бюджеттен инфрақұрылым жеткізіп бердік. Бұл барлық инфрақұрылым жеткізген газың бар, электр энергиясың бар, суын, кәр жүйесін барлығын қажет жеткізіп отыр. Бұл құрылыс монтаж жұмыстарында біз заманауи қондырғылар мен жабдықтарды қамтыдық. Енді бізде 2018 жылға дәл осындай біз жиырмаға жуық жобалар жүзеге асырылатын болады. Бұл су құбырлары мен жылу жүйелерін қайта жаңғыртуға, сонымен қатар жаңағы атап өткенде алдындағы Жосалы мен Тереңөзек елді мекенін газдандыру бағытындағы бастапқы жұмыстарымыз,
18 жылға осында жалпы бізде бір мақсатымыз бар. Рахмет. Енді жалпы Қызылорда облысы мемлекеттік сәулеттік құрылыс бақылау басқармасы бойынша өз құзыреті шегінде Қызылорда облысының құрылыс саласының заман талабына сай дамып отыруына және мемлекет есебінен қаржы салынатын құрылыстардың сапалы болуына біз қатаң бақылау мен қадағалауды одан әрі жалғастыра беретін боламыз. Рахмет. Туған қаламыздың өрлегені мен өркендегені ол біз бен сіздің қолдарыңызда ағайын. Десе де тәуелсіз азат елімізде бөркіміз қоқырайғанымен кеуде кергенімізбен іс бітпейді. Енді бұрынғы жетістіктерімізге малданбай, бұрынғыдан да іскерлік, бұрынғыдан да ықшам, бұрынғыдан да заман талабына сай жұмыс жасауға үйренуіміз керек. Бұл ақиқат алаңы. Аман сау болыңыздар.